Солтүстік өңірлерді бейнелеп айтқанда жалаңаштамау. Бір жолы ретінде халық тығыз қоныстанған оңтүстік аймақтардан адам көшіру туралы айтылады. Тіпті бағдарламада қабылданған. Бірақ мыңдаған шақырым тастап көшіп баратында емес, жағдай жоқта жерлер бар. Қостанай облысында жолдың нашарлығынан, орталықтандырылған су жүйесінің жоқтығынан, газдың жоқтығынан, қазақстандық ұялы байланыстың тартпайтынан да ел көшіп, ауылдар азайып жатыр. Бош жер жау шақырады деген селк еткізетін сөз бар. Қостанай облысының Ресеймен шектесетін 8 ауданының бірі Меңдіқара. Өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек осы аудандағы шекара сызығы бойына орналасқан ауылдарда болып, ел шетіндегі жұрттың бүгінгі тірлігімен танысып қайтқан репортажа. Қайырмен жүрерін өлмейсің мен әкей, сұн айтқанда. Бұлай, жаққа жасың, жаққа жасың. Кежеде тұрасың таза. Мәшінаның қадап көші дамайды ғой. Дамайды. Барасың бір-екі арпесің, естуға көресің, бересің жоқ. Біз бет алған Қарағоға ауылдық округі облыс орталығынан 145, аудан орталығынан 65 шақырым қашықта. Соңғы 2 жылда осы 65 шақырымның 30 шақырымы тегістеліпті. Ал қалған жөнделмеген бөлігі тасталған. Діттеген жерге әупірімдеп зорға жеттік. Дәл қазір мен мемлекеттік шекараның шетінде тұрмын. Міне, мынау ағып жатқан Тобыл өзені оның ар жағынан Ресей жері басталады. Өзеннің жарғабағында Қазақстан шекарашыларының күзет мұнарасы тұр. Осы жерде Қарағоға ауылдық округінің орталығы Ұзынағаш елді мекені орналасқан, яғни бұл ауыл шекара шебінде тұр. Кезінде осы округке қарасты 7 елді мекенде 5000-нан аса адам тұрған, қазір бұл аумақта 4 ауыл 1000-нан аса адам ғана қалыпты. Ауылдан халық немене қашып жатыр? Бұл жол мәселесі. Мұндай жолда кім тұрады? Ауырып қалсаң да, нетіп қалсаң да жеткізу қиын. Ауданнан қаратылға ауылға үшін 3 сағат жүреміз. 65 шақырым жер. Енді бұл жолдың мәселесі Ұзынағаш ауылына дейін, Қарағоға ауылдық округіне дейін 3 жылдың көлемінде салынады деген жоспарда бар. Бұл енді бірден бір жылда салынады деп ондай айтылған жоқ ешқашан. Амандық болса алдағы жылдары әлде де планында бар. Төрт ауылдың бірі Төлеңгіт. Кезінде 20-ден астам шаңырақ болыпты. Содан бүгінде 20 шақты үй ғана қалған. Әзірге елдің түгелімен ірге көтеріп кетпеуіне салынғанына жарты ғасыр өткен мектеп сеп болып тұр. Дегенмен оның да жағдайы мүшкіл. Мектебіміз 1968 жылы салынып іске қосылған. Кезінде осы мектепте 130 балаға дейін оқыған. Ауылымыз енді ауданнан шалғай жер болғандықтан жастардың кетуіне байланысты жылма-жыл оқушы саны азайып, қазіргі таңда мектебімізде барлығы 25 оқушы қалды. Ғимарат тозған, интернет әлсіз, арнайы спорт залы да жоқ. Оның міндетін бос қалған шағын сынып бөлмесі атқарып тұр. Жас ұстаз Сапар жауатып, осы жерде балаларды күрес өнеріне үйретіп, жаттықтырамын дейді. Көрпелерді істеп тұрмын жерде. Мынау маталар, маталарды осы сыныпқа, класқа төсеймін, өзіме спорт зал деймін. Осылар төсеп қойғаннан кейін мынау кілем көрпелерді барлығын жайып, мына батареяларға іліп қоямын. Себебі балалардың қауіпсіздігі үшін олар түрлі жаттығу жасаған кезде бастарын, аяқтарын жарақаттап алмас үшін. Міне мынау российский интернет, оның өзін былай білеміз. Мұндан вайфайды қазақстанский сим-картаға таратамыз. Ал Қазақстанның интернеті түгіл мынау связы да нашар. Мысалы телефонды іліп қоямыз мына жерге. Бұл телефонды қозғамай ғана кнопкасын басасың, а бұл былай алып кетіп қалсаң, связ кетіп қалады уже. Айтмағанбет Ахметов студент баласын интернеттің нашарлығынан онлайн оқыталмай, пәтер жалдап ауданға жіберіпті. Бұл шекара бойындағы барлық отбасылардың басындағы жағдай. Мысалы Қарабалық ауданындағы Өрнек ауылдық округіне қарасты елді мекендерде мүлде отандық ұялы байланыс жоқ. Олар ресейлік операторлардың қызметіне жүгінуге мәжбүр. Жергілікті билік ауылдардағы осындай күрмеулі мәселелерді шешу, аймақтарды дамыту бағдарламасы арқылы жүзеге асатынын айтады. Осы бағдарлама аясында облыста 86 тірек ауыл, олар 15 шақырым жақын аумақтан 149 серіктес ауыл белгіленген. Бұл қатарға стратегиялық маңыз саналатын шекара бойындағы 23 елді мекенде кіріпті.
пока планируется реализация до 2027 года. Бұл бағдарламаны жүзеге асыру 2027 жылға дейін жалғасады. Қазір осы шекара бойындағы ауылдардың қандай мұқтаждықтары бар екені зерттеліп жатыр. Содан кейін барып, арнайы жобалар қабылданып, нақты жұмыстар қолға алынады. Яғни шекара бойындағы ауылдардың жағдайын дұрыстау алдағы 7 жылдың ішінде жүзеге асуы мүмкін. Әзірге оларға қатысты нақты жоспар жоқ. Алайда 7 жылда тағы бірнеше елді мекен қаңырап қалмасына ешкім кепіл бола алмайды. Дәуренбек Әбдібек, Қадырәлі Ахметбеков, Апта.